2025 бағдарламасы басталғалы қазақстандықтардан 4000-нан астам өтінім келіп түскен. Жалпығына 37 миллиард теңге болатын ипотекалық несие берілді. Бұл биылға жоспарланған межеден шамамен 3 есе аз. Бұл туралы бүгін елбасының 5 әлеуметтік бастамасының жүзеге асырылуын бақылайтын жұмыс тобының отырысында белгілі болды. Жиында бағдарламаның толыққанды іске асуын тежеп тұрған жайттар аталды. Біріншіден, халықты тиісті ақпаратпен қамтамасыз ету деңгейі төмен. Сосын елімізде жаңа тұрғын үй жетіспейді. Жиынға қатысушылар аймақтарда салынып жатқан баспаналардың тым аз екендігін айтты. Несие алушылардың көбіне толғандырып жүрген мәселе бұл бастапқы жарнаға қол жетімсіздігі. Бұл жөнінде де қазір елбасының тапсырмасына сәйкес 50% субсидиялау жөнінде үкіметке тапсырма берді. Оның тетіктері қазір сақталып жатыр, оны күтіп жатырмыз.